Шығыс Қазақстан облысының Аягөз ауданында тағы бір ауылға таза ауызсу берілді. Бұл мақсатқа өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша республикалық бюджеттен 426 миллион теңге бөлініп, 27 шақырымдық су жүйесі тартылды. Тарлаулы ауылының тұрғындары бұл қуанышты айрықша атап өтті. Ал жергілікті әкімдік болашақта да әлеуметтік нысандарға ерекше көңіл бөлетінін айтып отыр. Тақырыпты осы облыстағы меншікті тілшіміз Болат Көкенайұлы сабақтайды. Шежірелі өлке Қозы мен Баян елінде ерекше қуаныш. Ауылдың үлкен кішісі ұзақ жылдар армандаған таза суға қол жеткізіп, өркениеттің тағы бір игілігін көріп отыр. Көп балалы Смақовтар отбасында қолымыз ұзарды деп қуанып отыр. Бұрын әр үйдің қасында құдық болғанымен судың сапасы төмен болыпты. 260-тан артық түтіні бар ауыл тұрғындары енді тұрмысқа жайлы жағдайдың бәрін жасап алуға болатындығын айтады. Бұрын енді сыртта болды, астында суымыздың бәрі колонкада деген сияқты құдықта. Енді қазір әлдеқайда одан жақсы жағдайымыз. Ішке су кіріп, тұрмысқа жайлы, қаладан ешқандай кемшілігі жоқ. Өте жақсы деп айта аламыз. Халық өте риза. Ал жергілікті мәдениет үйінде жұрт бірін-бірі осы қуанышпен құттықтап, мерекелік концерт ұйымдастырды. Ауылдан шыққан білекті азаматтар мен мектеп түлектері де туған жерді түлетуге зор үлес қосып жатқаны береке мен бірліктің арқасы, дейді атқарушы билік өкілдері. Елбасының рухани жаңғыру бойынша өз еліме, өз жеріме еңбек етемін деп, бір тал болса да егемін деп ниеттерін білдіріп жатыр. Осы жылда осылайынан жастар келіп, мына жерде өздеріңіз көріп, махаббат аллеясы тұр, оны да жастар келіп, аққудың иесін салып, әлгі паркті қойып беріп кеткен. Сол сияқты жылда осындай іс-шаралар жасалып жатады. Бұл кәсіпкерлердің, мынау қаладағы жастардың ауылым, туған елім, туған жерім деп келіп, бізге осындай іс-шаралармен көмектесіп жатады. Тарлаулы ауылы көшелерінің 80% жарықтаныпты. Алдағы жылдары жол жөндеу, көшелерді абаттандыру сияқты жұмыстар жалғасын таба бермек. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Аягөз ауданынан.